Шатыр орталығы жабындық материалдар зауыты Северсталь комбинатының металынан жасалған каскад метал жабындысы. Профлиз, сайтинг, суағар жүйелерін өндіреді және сатады. Сонымен қатар Қазақстанда баламасы жоқ. Нағыз жабындық дизайнмен жасалған Андалузия метал жабындысын өндіреді. Нысанаға бару, өлшеу, есептеу, жеткізу ақысыз. Несиеге алу мүмкіндігі бар. Қала бойынша ең төмен баға бізде. Біздің мекенжайымыз оңтүстік батыс ауданы 103-ші участок. Табыс базарының қасында. Телефон 947-500. Шығарылым Хромтау кірпіш зауытының қолдауымен дайындалған. Бізбен бірге әдемі әрі сенімді салыныз. Хромтау қаласы промзона. Украин көшесі номері 2-ші жер телімі. Телефондары 8-71-336-361-35. Өткізу бөлімі 8-705-40-22-487. Құрылысты әдемі және сенімді салыңыз. Хромтау кірпіш зауыты. Қызыл, керамикалық, іші қуыс, дара, қалың, әртүрлі маркалы қаптайтын кірпіш өндіреді және сатады. Хромтаудағы зауыт Қазақстандағы қаптайтын кірпішті суретімен шығаратын жалғыз зауыт. ГОС бойынша мінсіз сапа. Кепілдік 148 жыл және қоймада әрдайым сатылымда. Кірпіш қажет пе? Жақсысы жақын жерде. Хромтау кірпіш зауыты. Бұл жабық болғанмен осы күнге дейін қараңыз бүгінде жерлеп жатыр. Күнде-күнде жерлеп жатыр. Жабылуы тиіс зират күннен күнге өсіп барады. Қызылжарлықтар христиан қорымын қоршауды талап етті. Жолда қабылдау акциясы аясында әкімшілік полиция басқармасының өкілдері халықтың көкейінде жүрген сұрақтарға жауап берді. Бозбалалар әскерге аттанды. Отан қорғаушылар Отар әскери базасына жол тартты. Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Айман Болатқызы. Өлі разы болмай, тірі байымайды. Мұны қаладағы жерлеу қызметтері бірыңғай орталығының басшылығы жақсы білуі керек еді. Қызылжар ауылында кем дегенде осыдан 5 жыл бұрын жабылуы тиіс христиан қорымы әлі күнге дейін қоршалмаған. Жас қабірлер пайда болып, аумағы күннен күнге үлкейіп барады. Сол маңдағы тұрғындар бұл жағдайға наразы. 7 мамырда православ христиандары атана күні деп аталатын діни мейрамдарын атап өтті. Ақтөбеліктер марқұм болған туыстарының зираттарын тазартып, бейіт басында ас ішіп, аруақтарға осылайша құрмет көрсетілді. Содан кейінгі қорымның сыйқы мынау, айнала қоқысқа толы, тамақ салып апарған полиэтилен қалталар мен босаған қалбырлар аспанда ұшып жүр. Қызылжар қала сыртындағы күннен күнге іргесі кеңіп келе жатқан ауыл. Айналасынан үйлер салынғанда қорымдар ауыл ортасында қалып қойған. Христиан қорымы әлдеқашан жабылуы тиіс еді. Талайда айналасы қоршалудың орнына күн сайын мұнда жас қабір пайда болады. Бұл 5 жылдан бері жабық деп саналады. Мына балалар мектепке барғанда осының үстіне өтеді. Ойнаған балдар үйлер жақын болғасын бары және мынау келген кісілер мынау жинағанда барлық нелерді қоқыстардың бәрін сыртына шығарып тастайды. Соны ол желменен бүкіл ауылға алып кетеді. Бұл жабық болғанмен осы күнге дейін қараңыз бүгінде жерлеп жатыр. Күнде-күнде жерлеп жатыр. Ауыл тұрғындары бірауыздан қорымды қоршауды талап етіп отыр. Әйтпесе бейіттері үйлерге жақындап қалған. Мына орыс могиланы қоршау керек. Менің үйіме келіп жақындап келатыр уже. Жылда сеткін тартып адам қояды әкелді. Мына өзі запрещен жазып қойып, соны қарамайды, келіп мына сеткіні тартып әкеліп адамдарын сала береді келіп. Міне мен үйіме жақындап, балдар қорқады. Түнде шығуға қорқады салаға. Мен түнде мына мектепке бару керек, футболға. Қорқады сөйтіп. Мына жерге дейін шығарып саламын, ана жерге дейін баламды. Сол бізде мынаны вообще запрещен қылып тастау керек, қоршап тастау керек. Бізде өлілерді көму де бизнеске айналды. Қаладағы мәйіт жерлейтін жерлер қазір жерлеу қызметтері бірыңғай орталығының иелігінде. Зираттардың жағдайында сол қызметтегілері бақылап тұруы керек. Православтардың ата-аналар күні өтті. Қорымдар күл қоқысқа толып қалды. Жинап үлгере алмай жатырмыз. Қызылжарға да кезегімен жетеміз. Ал зиратты дәл қай уақытта қоршайтынымызды айта алмаймын. Қазір Новый елді мекеніндегі қорымды қоршап жатырмыз. Қаладағы барлық бейіттер қоршалатын болады. Ол күн қай уақытта туатыны белгісіз. Орталық әр 2 метр жерден ақша тауып отырған болса, мүмкін қоршауда мәселені шешпес.
взяли 80 тысяч. За что? Что кто-то придет? Разве эта яма будет 80 тысяч стоить? Мына алақандай жерді 80 мың теңгеге сатып алдым. Өзім қазып аламын десем, сіздер маған бұл жерді бермеседіңіздер. 80 мың теңгені алдыңыздар ма? Енді сол ақшаға ең болмағанда қорымның тазалығын сақтап тұрыңыздар. Қоршаңыздар мына зиратты, қоқыс салатын жәшіктер қойыңыздар. Ештеңе жоқ бейіт басында. Аңғал-саңғал, ақша алуды білесіздер. Не үшін ақша төлеп жатырмыз? Адамдардан да бар, бейт басына келетіндер іздерін жинап кететін болса, мұндай мәселе де туындамаса анық. Ал бұл екі жақтан да болған жауапсыздықтың зардабын Қызылжар ауылының тұрғындары тартып отыр. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Нарықтық бағадан екі есе арзан шетелдік су жаңа көліктері кедендік тіркеуден өтпесе де елімізге әкелініп жатыр. Ал алдағы уақытта көлік иелері бұл мәселені қалай шешпек? Ақтөбеліктерге осы және өзге де мәселелер жөнінде кеңірек мағлұмат беру үшін облыстық әкімшілік полиция басқармасы екі күндік жолда қабылдау акциясын өткізді. Толығырақ Нұрболат Досжанның бейнематериалында. Онда налог сізге төлемеу керек еді ғой. Негізі ана Ерлиевке келу керек ғой. Просто налоговыйдың базасына нам сказали. То, что вы подавились и продали, это с вас не снимает ответственность как владельца. Доверенности такого понятия нет, что продал по доверенности. Это такое казахстанское понятие. По доверенности, да, оно передает... Купли-продажи. Это не является договор купли-продажи, это переходит в собственность другого человека. Заңды түсінбей жол ережесін бұзудың алдын алу үшін осындай акция өткізуге тұрғындардың өздері қоңырау шалып ұсыныс тастаған. Сөйтіп көкейлерінде жүрген көлік сатып алу, көлік жүргізу куәлігін алу, әкімшілік айыппұл төлеудің оңтайлы жолы қандай деген сауалдарына жауап алды. 30-дан астам адам өз көліктерінің кедендік тіркеуден өтпегенін айтып, алдағы күндері қандай заңды амалдар жасауға болатынын сұрады. Екі күн ішінде 200 адамдай хабарласты. Мәселелері сұрақ туындайды, штрафты қалай төлеуге болады, штрафтың жаңағы мерзімдерін сұрайды, сосын жаңа машинаға газы болудың оборудование орналастырған соң рұқсат ететін құжаттарын қалай жасау керек екен. Әйтеуір штраф болса, штрафтың бәрін қарау керек. Акцияға қатысып сұрақ қойғандардың арасында досының көлік жүргізу куәлігін алып кетуге келген Мегдат есімді азамат та бар. Ол 13 жылдан бері көлік айдап такси жүргізіп күн көреді. Бірақ соңғы кездері сергек камерасына жиі түсіп қала беретін болған. Сондықтан қала ішіндегі жолдарға әлі де болса жылдамдық мөлшерін көрсетіп тұратын белгілерді жиі орнатса деген ұсыныс айтты. Мәжеке мен жолдас жігітімнің правасына ауыстыруға келдік. Уақытымен сұрауға келіп тұр, соған келдік. Бәрі условия жақсы іш. Сағат-сағат жарымнан дайын болады деп, соң күтіп отырдық. Амандар өздеріне жолыққан азаматтарға шетелден әкелінген көліктерді алдымен кедемдік рәсімдеуден өткізу керектігін, көліктерге салық кодексі бойынша алғашқы тіркеу төлемін жасау, экологиялық кодексіне сәйкес қайта өңдеу ақысын төлеу қажет екенін айтып түсіндірді. Нұрболат Досжан, Мерлан Аманжолов, Тәулік. Түрмелерде жазасын өтеп жатқандар мен босап шыққандарға мемлекеттік тапсырыс бойынша үкіметтік емес ұйымдарды әлеуметтік оңалту қызметтерін көрсететін болады. Осы орайда бүгін мемлекеттік сатып алу шеңберінде сенім тірек қоғамдық бірлестігінің өкілдері облыстық ішкі саясат басқармасының тапсырмасымен жиын өткізді. Жобаны алғаш жүзеге асырушылар құзырлы мемлекеттік орган қызметкерлерін жинап, ақпарат алмасып, ой-пікірлерін ортаға салды. Сенім тірек деп аталатын қоғамдық бірлестік сотталғандар мен түрмелерден босап шығып жатқан азаматтарды әлеуметтік бейімдеу бойынша мемлекеттік әлеуметтік тапсырысты орындауды өткен айдан бастап қолға алған. Сондықтан бүгін Ақтөбе қонақ үйінің мәжіліс залында өткізген алғашқы жиындарында жобаны бастағандарын хабарлады. Әрі өздері енді кіріскен іске қатысты толық жан-жақты мәліметтер жинап алу мақсатында осы жұмыстармен бұрыннан айналысып келе жатқан құзырлы орган мемлекеттік мекеме өкілдерін жинаған. Дөңгелек үстелге қылмыстық атқару жүйесі қызметкерлері, прокурорлар, денсаулық сақтау басқармасы, әлеуметтік бағдарламалар және жұмыспен қамту бөлімі үкіметтік емес ұйым өкілдері Астана мен Алматы аудандарының әкімдері қатысты. Сотталғандарға қоғамда қандай медициналық көмек болады, әлеуметтік жаңағы жанұя жағдайынан байланысты көмектерге осы үкіметтік емес ұйымдар тарту бойынша жұмыстар жүргізілетін болады. Негізгі Қазақстанда сотталғандар тарапынан қоғамнан оқшауланатын сотталғандардан әлеуметтік жағдайлар төмен сотталғандар бар. Оларды болашаққа, бостандыққа шыққаннан кейін алдағы уақытта не істейді, не қояды, қандай шаралармен айналысады, немесе қай жаққа бар жүгінеді, сондай мәселелерді біздер қазір көтереміз. Соған осы үкіметтік емес ұйымдары көмектесетін болады.
Өңірде қауіпсіздігі орташа, қауіпсіздігі аралас және қауіпсіздігі төмен үш түрме бар. Ол жерлерде 500-ге жуық адам отыр. Жыл басынан бері 90-нан аса адам бостандыққа шыққан. На сегодняшний день в службе пробации Астанинского района города Ақтөбе состоит... Астана ауданы бойынша жыл басынан бері 21 адамды жұмысқа тұрғыздық. Оның 13-і квота бойынша еңбектеніп жатыр. 3-і еңбек кәсіп орнында орналастырылды. Жазасын өтеп шыққан 17 ақтөбелік біз ұсынған жұмыстардан бас тартты. 26-ына медициналық көмек көрсетілді. Жазасын өтеу орындарынан босап шыққан 19 адамға өзге де әлеуметтік құқықтық көмектер берілді. Ал психологиялық қолдау түрмелерден босап шығып жатқандардың барлығына көрсетіледі. Сенім тірек қоғамдық бірлестігі де енді жазасын өтеп шыққан ақтөбеліктердің түрмелерге қайтып түспеуіне барынша жағдай жасаймыз деп отыр. Ол үшін заңға қатысты білімдерін жетілдіреді, психологиялық тренингтер ұйымдастырылады, түрлі кәсіптерге баулиды. Айман Болатқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Бүгін тұңғыш президент атындағы орталық саябақта 55 жігітті әскер қатарына шығарып салу рәсімі өтті. Шараға облыстық қорғаныс істері жөніндегі департамент өкілдері, соғыс және еңбек ардагерлері, сарбаздардың ата-аналары жиналып, отан қорғаушыларға ақ жол тіледі. Сендердің ең басты ерліктеріңіз осы қарулы күштер қатарында өздеріңізден кейінгі бірге қызмет жасап жатқан сарбаздарға үлгі болу. Бүгін көктемгі науқан кезінде әскерге шақырылған ақтөбелік бозбалалардың алғашқы легі барлық сән-салтанатымен отан алдындағы борышын өтеуге аттанды. Болашақ сарбаздарды туған туыстары, тіпті сүйікті бойжеткендері қимастықпен шығарып салды. Алғашқы легте 55 сарбаз іріктеліп алынған. Жастар өз еркімен әскерге барамын деп алдарына биік мақсат қойған. Әскерге бару отанға қызмет ету. Сондықтан да әскер қатарында алда болып, өз міндетімізді адал атқарамыз дейді сарбаздар. Төрт жыл дене шынықтыру және спорт мамандығын бітірдім. Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетін. Содан соң 2 жыл жұмыс істедім бітіргеннен кейін. Қандаш қалалық нөмір 5-ші жалпы білім беретін орта мектебінде. Өзім таңдадым иә атарды. Отаныма қызмет етейін деп, жақсы атқарайын деп барғаннан кейін ерлікті. Бұл мыңнан астам сарбаз әскерге аттанбақ, өңірде отанға адал қызмет етемін. Өз еркіммен әскерге барамын дейтін жастардың қатары жыл санап артып келеді. Бұл жолы сарбаздар әскери борышын өтеуге Жамбыл облысының Отар әскери базасына жол тартты. Мерзімді қызметтен кейін жастар келісімшарт негізінде әскер сапында қала алады. Жұлдыз Мерханова, Алексей Оразов, Тәулік. Бүгін президент Қасым Жомарт Тоқаев еңбек және жұмыспен қамту мәселелері бойынша жиын өткізді. Мемлекет басшысы бұл сала бойынша үкіметке 7 міндет жүктеді. Шұғыл орындалуы тиіс міндеттер еңбек нарығындағы сұранысқа сай мамандар даярлау, сапалы жұмыс орындарын құру, жастарды жұмыспен қамту, еңбек мобильділігін арттыру, гендерлік тең құқықты нығайту. Ел және шетелдегі өзге де ақпараттар легі келесі топтамада. Эйр Астана әуе компаниясы Шереметьево әуежайында Нұр-Сұлтан Мәскеу бағытындағы ұшақтың апатты жағдайда қонған туралы ақпараттың жалған екенін мәлімдеді. Әуе компаниясының түсіндіруінше ұшақ кеше әуе кемесін әрі қарай да пайдалануға мүмкіндік беретін аса қауіпті емес ақауға байланысты 40 минутқа кешігіп ұшқан. Шереметьево әуежайына қонар кезде осы жайтты ескерген экипаж командирі әуежайдан алысырақ тоқтауға мүмкіндік беретін ұшу-қону жолағын сұраған. Ұшақ қалыпты жағдайда қонған. Әуе кемесі апатты жағдайда қонды деген ақпаратты ресейлік бұқаралық ақпарат құралдары таратқан. Сирияның Латакия және Хама провинцияларында қарулы құрылымдар оқ атуды тоқтату тәртібін бұзды. Идлиб қауіпсіздік аймағындағы содырлар соңғы бір тәулікте 10-ға жоқ елді мекенді атқылаған. Қазір босқындарды ұшақпен және кемелермен көліктермен қоныстарына қайтарып жатыр. 10-ға жоқ өткізу бекеті жасақталып, бір гуманитарлық дәліз ашылған. Бір күн бұрын Эр-Рукпан лагерінен осы дәліз арқылы 500-ге жоқ босқын үйлеріне оралды. Өткізу бекеті ашылғалы 12 мыңнан астам адам лагерлерден шығып кеткен. Сирия билігі әскери борышын өтеуден қашқан босқындар мен қарулы құрылымдардың сапында бұрын әскери қимылдарға қатысқан 60 мың адамға рақымшылық жасады. Сирияда өткен айдан бері қарулы құрылымдар мен үкімет күштерінің арасында шайқас қайта жанданып, әуе соққылары жалғасып жатыр. Палестина Израильден Газа секторын талқандауды доғаруды талап етті. Палестинаның Ресейдегі елшісі Абдельхафиз Нофальдің мәлімдеуінше, Газа секторының халқы оқшаулаудан жапа шегіп отыр. Ол Израильдің Газа тарапынан жасалған әрекеттерге қарсы аяусыз жауап бергенін, қазір бұл жауаптар талқыланып жатқанын айтты. Нофаль Израиль Газаны өзі арандатып отыр деп мәлім етті. Осы айдың басындағы бір-біріне оқ жаудыру әрекеттерінен 4 израильдік, 25 палестиналық қаза тапты. Бұл 2014 жылы жазда болған текетірестен кейінгі ең ауқымды қақтығыс деп бағаланды.
Ресей Біркен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесіне химиялық қаруға тыйым салу конвенциясының нормаларын сақтауға жеттігі жөнінде қарар жобасын ұсын. Құжаты жасаушы конвенция талаптары орындалмай отыр деп есептейді. Сол себепті Біркен Ұлттар Ұйымы мен химиялық қаруға тыйым салу ұйымы ұдайы әрі тиімді әріптестік орнатуы тиіс делінген. Қарар жобасында қауіпсіздік кеңесіне мүше елдерге конвенцияда көрсетілген өз міндеттерін адал орындап, барлық химиялық қару қорын жойып, химиялық қаруға тыйым салу ұйымын қолдау ұсынылған. Қазақстандық саясаттанушы әрі қытайтанушы Константин Сыраешкин мемлекетке опастық жасады деген күдікпен ұсталды. Оған қатысты қылмыстық кодекстің 175-ші бабымен іс қозғалған. Ұлттық қауіпсіздік комитеті баспасөз қызметінің хабарлауынша 62 жастағы саясаттанушыны 19 ақпанда ұстаған. Комитет бұдан басқа мәлімет айтпай отыр. Константин Сыраешкин Қазақстанда Қытай мәселелері бойынша жетекші сарапшылардың бірі. Оның байланысқа шықпай қалған әріптестері байқап, жан-жаққа сұрау сала бастаған. Атырау облысында тас жолдың бойында жолаушылар автобус өртеніп кетті. Оқиғаның бейне жазбасы әлеуметтік желіде жарияланды. Құтқарушылардың хабарлауынша вахташылар таситын автобус кеше кешке Атырау Доссор жол бөлігінде жана бастаған. Салондағы жолаушылар көліктен шығып үлгерген, ешкім зардап шекпеген. Тілсіз жауды сөндіруге 11 құтқарушы мен 3 арнайы техника жеткен. Қазір оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр. Қазір арнамызда шағын жарнамалық үзіліс, одан соң көретіндеріңіз. Жәдігер жерде қалмасын, облыстық тарихи өлкетану музейінде құнды жәдігерлер көрмесі ашылды. Алия музейі жаңа жәдігерлермен толықты іздестіру тобының өкілдері Ресейден тапқан заттарды қорға тапсырды. Экономикасы қуатты, халқына қамқорлығын көрсететін шынай тәуелсіз, абыройлы мемлекетіміз бар. Бұл елбасының ерен еңбегі. Мен оның жолын жалғастырамын. Денсаулық, білім беру, тұрақты жұмыс, барша игілік, бейбіт аспан біздің басты мақсатымыз. Халқымыздағы татулық, қоғамдағы әділдік, көшедегі қауіпсіздік. Біз бұған басымдық береміз. Бәріміз бір ұлт болып, женіске қол жеткіземіз. Мечтаете об идеальном доме? Сотни вариантов, но нет нужного. Есть решение. Экодолье. Только сейчас при покупке дома изменение проекта в подарок. Создадим дом вашей мечты вместе. Звоните 8 35 32 99 99 33. Сатушы, орындаушы, өндіруші. Келісімшарт міндеттерін толық немесе жартылай, немесе сапасыз атқарған жағдайда Қазақстан Республикасының тұтынушылардың құқықтарын қорғау туралы заңы бойынша өз қалауымызды талап етуге құқығымыз бар. Хотите теплый дом плюс эстетичный и красивый фасад? Тогда вам к нам. Строительно-монтажная компания «Еврофасад». От цоколя до кровли. Жидкий и твердый травертин, фасадные панели, виниловые металлические сайдинги, термопанель, металлические линейные панели, мягкая кровля, металлочерепица, водосточные системы, декоративные изделия, пенопласт с мраморной крошкой и полиуретан, софит, террасная доска. Жәдігер жерде қалмасын. Бүгін облыстық тарихи өлкетану музейінде осындай атаумен акция өтті. Шара барысында қала облыс тұрғындары музей қорына сыйлаған заттардан көрме ашылды. Ертеңгі халықаралық музейлер күніне орайластырылған жәдігер жерде қалмасын акциясы биыл 20-ші мәрте ұйымдастырылды.
Құнды жадыгерлер арасында Ақтөбенің алғашқы имамы Ахмет Құрбанаевтың суреті тұр. Суретті ақсақалдың немересі табыстаған. Әйтеке би ауданы Басқұдық ауылының тұрғыны Тәжі Әбдиннің тапсырған қасқыр ішігі өңірде танымал шебер ұста Соңғыбай Құмақовтың өзі соққан ерлері Возрождение неміс қауымдастығы сыйлаған ұлттық киімдер мен кітаптар көзге бірден шалынады. 1986 жылы Чернобыль апатын жоюға қатысқан ақтөбелік ардагерлер сыйлаған қорғаныш киімдері дозиметр аспабы геолог барлаушы жерлесіміз Нәрен Имашевтың жеке заттары облыстық халық шығармашылық орталығының түрлі музыкалық аспаптары он саусағынан өнер тамған қала тұрғындарының әр жылдары әкелген ыдыс-аяқ қолөнер бұйымдары мен сонау Қырғызстан мен Кавказ елдерінен келген кәдесыйлар бар. Абай 150 деген нен жарты әлі тұрған кілемшені тапсырған бұны тапсырған біздің бұрын музейде кітапқана да жасаған музейдің ішінде кітапқана бар жабық кітапқана сода жасаған Сара Сүйінтаева дейтін ардагер апай өзі музейге біздің ардагерлеріміз келіп тұрады қазір демалыста болса да ол кісілердің барлығы музейді сондай жақсы көргені сондай сүйгені соншалық өздері ауысқан музейлік осы маңызы бар ау деген заттарын әкеліп тапсырып болмаса өздері жүрген жерлерінде музейге жаңағыдай заттарды жинақтай жүреді. Музейдің қорында 113 мыңнан аса экспонат есепке алынған. Оның 80% әр жылдары тұрғындар тапсырған құнды жәдігерлер. Биыл 20-шы мәрте өткізіліп отырған акция 1999 жылы болашаққа мұра деген атаумен басталған. Өз жемісін беріп отырған маңызды акция биыл қаламыздың 150 жылдығына облыстық тарихи өлкетану музейінің 90 жылдық мерейтойына арналды. Жұлдыз Мерханова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Қазба орындарынан табылған экспонаттарды мұражайға тапсыру әрбір зерттеушінің міндеті. Бүгін Боевое братство қоғамдық қорының іздестірушілері Әлия Молдағұлованың мемориалдық мұражайына 20-дан астам тарихи жәдігер тапсырды. Естелік акциясы аясында өткен кездесуде Мәскеу төңірегінен табылған заттай деректер, соғыс жылдарындағы отан қорғаған сарбаздардың қару-жарақтары жайлы мәліметтер айтылды. Тақырыпты Нұрболат Досжан өрбітеді. Биыл Кеңес одағының батыры Әлия Молдағұлованың дүниеге келгеніне 94 жыл. Осыған орай Боевое братство қоғамдық қорының іздеушілері өздерінің естелік вахтасы 2019 атты қазба жұмыстары кезінде табылған экспонаттарын батыр қыздың мұражай қорына сыйға тартты. Соғыста тапқан батырлардың рухына құрмет көрсетіп, бір минут үнсіздік жариялады. Бүгін Кеңес одағының батыры Әлия Молдағұлованың музейінде естелік акциясы ұйымдастырылып отыр. Біздер бұл енді іздестірушілер тобымен 1988 жылдан бері байланыстамыз. Біздің көп музей қорында экспонаттардың көбісі, мысалға жаңа көріп отырғандай, қару жарақтарының барлығы сол іздестірушілер тобының біздің музейімізге тапсырған экспонаттары. Естелік әскери патриоттық акциясына белсене қатысқандардың арасында зерттеуші Ғабит Садықов та бар. Ол экспедицияға осыдан 20 жыл бұрын 2 мәрте қатысқан. Зерттеуші тарихи жәдігерлерді іздеу барысында іздестіруші топтың Мәскеу өңірінде небір қиындықты бастан өткерген еске алды. 1989 жылы экспедиция кезінде отан қорғаған батырлардың қоршауда қалып қойып қаза тапқан алқабы анықталған. Ол жерден сарбаздар киетін каска, белдіктер, қару-жарақтар, оқ тұралар табылған. Біздер барғанда бір 12 адам тапқанбыз. 12 адам, бірақ көбісінде солдатский медальон дейді. Сол солдатский медальонды ішінде толтырмаған қағаздарын. Енді ол кезде жаңағы ырым бар, ана толтырса қаза табады деген сондай толтырмағандар. Біреуін таптық, біреуінде тапқанда ішінде тек бір газеттің бетіне жазған Погибаю, но не сдаюсь, лейтенант Ширикрук деген. Сон тапсырғанбыз. Сосын енді екінші барғанымызда сонда екі медальон тапқанбыз. Онда да бір 40-тан астам адамды сүйегін тауып жерледік 9 мамыр күні. Мұражай қорына сыйға тартылған 20-дан астам экспонаттың арасында соғыс жылдарындағы қару-жарақтар, оқ салатын қоржындар және әскерилердің майдан шебінде пайдаланған тұрмыстық заттар бар. Бұларды мұражай қызметкерлері көздерінің қарашығындай сақтап отыр. Ертең халықаралық музейлер күніне орай музейдегі түн акциясын өткізбек. Нұрболат Досжан, Мирлан Аманжолов, Тәулік. Марат Успанов атындағы Батыс Қазақстан медициналық университетінде бүгін халықаралық ғылыми конференция өтті. Жан-жақтан жиналған ғалым оқытушылары шекарасыз білім мен ғылым, іргелі және қолданбалы зерттеулер тақырыбы төңірегінде баяндамалар жасап, пікір таластырды. Конференция профессор Халида Маманованың 100 жылдығына арналған.
Халида Маманова бұл кісінің үлкен ғылым білім саласына қосқан еңбегімен қатар қазіргі біз қолға алып жатқан рухани жаңғыруды бұл кісі ертерек бастаған. Себебі бұл кісінің патофизиология саласы ғана емес, сонымен қатар жас ұрпақты тәрбиелеуде ерте кәсіби емес тұңғыш рет медициналық институтта хордың негізін қалаған және ұлттық ансамбльдің негізін қалаған. Сол үшін әрине саяси қысымда көрген адам, Ұлы Отан соғысының ардагері ретінде, ғалым ретінде өзінің тәрбиелеген шәкірттері өте көп. Конференцияда патологиялық физиология, өзге де іргелі қолданбалы зерттеулердің және болашақ дәрігерлерді даярлаудағы білім мен тәрбие беру мәселелері талқыланды. Медициналық және әлеуметтік гуманитарлық білім берудің рөлі мен үйлесімділігі, медициналық білім берудің бүгінгі даму тенденциялары секілді өзекті тақырыптар бойынша баяндамалар оқылды. Халида Маманова, әйгілі Мамания мектебінің негізін қалаушы, Мамановтардың ұрпағы, Ақтөбе медициналық институтындағы патологиялық физиология кафедрасының негізін қалаған, қазақ қыздар арасынан шыққан тұңғыш профессор, Ұлы Отан соғысының ардагері, айыптылар батальонында әскери дәрігер қызметін атқарған. Жас ақындардың мүшайрасы мәресіне жетті. Ақтөбе жырқыш құшағында Нұрпейіс Байғайын атындағы балалар кітапханасында осы тақырыпта өткен мүшайра қорытындыланды. Батыс Қазақстан аймағы бойынша жыр додасы ақпан айында басталған. 10-15 жас аралығындағы 70 бала өздерінің өлеңдерін бәйгеге қосты. Қазылар алқасына жүлдегерлерді анықтау оңайға соққан жоқ. Ақын аға апалар жүргізген іріктеуден кейін бірінші орынды Темір ауданы Құмқұдық ауылындағы Абай атындағы орта мектептің 9-ші сынып оқушысы Аружан Жанова жеңіп алды. Ал екінші орын Атырау қаласындағы нөмірі 37-ші орта мектептің 5-ші сынып оқушысы Қарақат Ғизат пен Темір ауданы Шұбарқұдық ауылындағы нөмір 2-ші қазақ орыс орта мектебінің 8-ші сынып оқушысы Айсара Мұраттың еншісінде. Жүлделі 3-ші орынға Абдулла Базарбай, Аружан Құлжанова және Дана Мангелдиналардың жырлары лайық деп танылды. Жас ақындары бағалы сыйлықтармен марапатталды. Ел іші, өнер кеніші. Бүгін Сағи Жиенбаев атындағы облыстық жасөспірімдер кітапханасында осындай тақырыптағы кеш өтті. Оқырмандар Тахауи Ахтанов атындағы облыстық драма театрының әртістері Кенеш және Жанар Кемелбаевтармен кездесті. Театрдың қазақ труппасындағы спектакльдерде басты рөлдерде сомдап, халыққа танылып жүрген өнерлі жұп оқырмандармен еркін сұхбат құрды. Кемелбаевтар театрмен қатар кинода да көрерменнің көзайымына айналып үлгерді. Енді еліміздегі мектептердің дене шынықтыру пәніне оқушыларды футболға даярлайтын арнайы сағат қосылатын болды. Және оған ұстаздарды даярлау сабақтары бүгін еліміз бойынша Ақтөбеде алғаш рет өтті. Екі күнге созылатын семинарда дене шынықтыру пәнінің мұғалімдері Д санаты бойынша сертификат алып шығады. Тақырыпты тілші Нұрболат Досжан өрбітеді. Алғашында мән-жайды дұрыс түсінбеген ұстаздар сұрақты қарсы жаудырғанмен бірер сағаттан соң футбол үйірмесі мектеп бағдарламасына керек-ақ екен деп мақұлдады. Әрі Д категориясын қорғауға келісім бергендердің қарасы көбейді. Бірақ футбол федерациясы ұсынған талап бойынша категорияны арнайы сынаққа кірген мектептердің ұстаздары ғана қорғай алады. Сөйте тұра қаламызда 50-ден астам дене шынықтыру пәнінің мұғалімі бұл санатқа қызығушылық танытып отыр. Білім министрлігінің тапсырмасы бойынша бізде апробацияға жалпы білім беру мектептерінен 1000 мектеп жобаға енді. Оның бірі бүгінгі өткізіліп атқан Ақтөбе облысындағы 46 мектеп футбол сабағына жобаға енген. Бұның мақсаты жаңағы мектептегі жақсы белсенді оқушыларды аймақтық жаңағы футбол орталықтарына кіргізу және де жалпы футболға деген спорттық ойындарға көзқарасын жақсы жеткізу. Қазақша күрестен спорт шеберлігіне кандидат атанған Нұрболат Қуанбаев 10 жылдан бері дене шынықтыру пәнінің мұғалімі. Осы жылдар ішінде ол 5-ші сынып, 11-ші сынып оқушыларын республикалық дәрежеде чемпион қылып шығарған. Алдағы уақытта Д санатын алып, оқушылар арасында футболдан құрама жасақ шығарсам ба дейді. Бастапқы футболды қалай ұйымдастыру керек, футболды қалай өткізу керек, мектептің бағдарламасына қалай қосу керек, балдармен қалай жұмыс істеу керек, футболдың басын бізге үйретіп жатыр осы сабақ. Жоқ, осы 2018-2019 оқу жылынан бастап мектеп бағдарламасына кірді 5-ші 11-ші кәсі арасында. Былтырғы оқу жылында еліміздегі 200-ден астам мектеп футбол сабағына мұғалімдерді даярлау үшін арнайы сынақтар өткізген. Салыстырмалы көрсеткіш бойынша бұл футбол сарапшыларын қанағаттандырмағандықтан биыл сынақ түрінде қайта өтіп жатыр. УЕФА талаптарына сай дайындықтан өтетін мұғалімдер тиісті сертификатпен Европа елдеріне барып та жаттықтырушы бола алады. Нұрболат Досжан, Мирлан Аманжолов, Тәулік.
Қалада үлкен тенниске ынталы жасөспірімдер көп. Спорттың бұл түрімен бақша жасындағы балдырғандар да үздіксіз айналысып жүр. Мәселен, шаһардағы 16 балабақшада шағын теннис үйірмелері ашылған. Онда балақайлар теннис ойнауды тегін үйренеді. Аталған мектепке дейінгі ұйымдардың тәрбиеленушілері мен ата-аналары бүгін ЕС теннис орталығында өзара сайысқа түсті. Көңілді старт деп аталған жарыста балдырғандар жыл бойы үйренген шеберліктерін көрсетті. Сайысқа балабақшылардың ересек топтарында тәрбиеленетін бүлдіршіндер мен ата-аналары қатысты. Командалар дайындалған эстафеталардан мүлтіксіз өтіп, ойындарына сай ұпайларға ие болды. Ата-аналар балалармен спорттық би билеп, көңіл көтерді. Жиналған 100-ге жуық балғын қазылар алқасының алдында теннистен де алыс емес екендіктерін көрсетті. Былтыр қаладағы 16 балабақшада шағын теннис үйірмелері ашылды. Спорттық сауықтыру топтарында арнайы жаттықтырушылар шеберлік дәрістерін өткізеді. Бұл бастаманы Қазақстан теннис федерациясының облыстық филиалы қолдап отыр. Бүгін 270 балақайға үйірмелерге жүйелі қатысқан үшін куәліктер берілді. Бұл құжат өңірде жас кезінен үлкен тенниспен айналысушы буынның өсіп шығуына үлес қоспақ. Қазірдің өзінде 5 пен 17 жас аралығында мыңға жуық жасөспірім теннистен сабақ алып жүр. Екі жылдай болып қалды, осы тенниске қатысып жүр садикте. Осылай іс-шараларға келіп тұрамыз анда-санда. Ана теннисінің кортта, мында бірінші рет болып тұр. Баланың өзі таңдады, біз таңдағанымыз жоқ, өзі садикте өзі таңдапты тенниске. Бірнеше сағатқа созылған сайыстың соңында барлық балақайларға жыл бойы теннис үйірмесіне қатысқан үшін алғыс хаттар табысталды. Ең үздіктеріне жекелей сыйлықтар тапсырылды. Дегенмен бастысы жеңіс емес, достық пен бірлікті насихаттау дейді ұйымдастырушылар. Жұлдыз Мирханова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Независимое, авторитетное на международной арене, государство с сильной экономикой и заботой о людях – это заслуга Ельбасы. Я продолжу его курс. Здоровье и образование, стабильная работа, благополучие для всех, мирное небо и светлое будущее для юных казахстанцев – наши главные цели. Единство народа, справедливость в обществе и безопасность на улицах – наши приоритеты. Я уверен, вместе у нас получится. Аққу медициналық орталығы шығыс медицинасының әдісі бойынша кешенді емделу жолын ұсынады. Сүлік және арамен емдеу, ине терапиясы, суджок, мануалды терапия, остеопатия, массаж, гуаша, фитотерапия және хиджама, гипертония, бет шекесінің қабынуы, омыртқа жарығы, ауыратын буындар, белсіздік, простатит пен басқа да ауру түрлеріне жақсы әсер етеді. Дәрісіз емделіңіз. Аққу – дәстүрлі шығыс медицинасының орталығы. Конвейер мен прокат орнаға, резинкелі бөлшектер шаршатты ма? Полиуретан қызметі ұзақ болады, ал барлық бөлшектер миялда. Қызмет мерзімі аз ба? Миялға қоңырау шал. Миял.kz. Бөлшектер ұзағырақ қызмет етеді. Сәңкібай Батыр даңғылы 14 ба. Бұрынғы трикотаж фабрикасының ғимараты. Телефоны 25-80-87. Еврика газеті баспа нұсқасында сәрсенбі күні шығады. Еврика газеті электронды нұсқада кез келген күні оқылады. 3w.rikatv.kz сайтында жаңа номер мен материалдардың мұрағаты, фотосуреттер мен бейнелер, сауалнамалар мен байқаулар және тағыда көптеген қызықты нәрселер бар. Оқыңыз, түсініктеме беріңіз, тақырып жіберіңіз. Еврика газеті енді Android және iOS мобильді қосымшасында.